Мен Жұмабек Тәшенов атындағы номер 20 орта мектеп, Сайран Аманат. Абай Құнанбаевтың 16 қара сөзі. Қазақ құлшылығым Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді. Тек жұрт қылғаны, біз де қылып, жоғалып, тұрып, жүрсек болғаны дейді. Саудагер несиесін же келгенде тапқаным осы, біттің деп алсаң ал, әйтпесе саған бола жерде мал қазан ба дейтұғын болушы еді ғой. Құдай тағаланы дәл сол саудагердей қыламын дейді. Тілін жаттықтырып, дінін тазартып, ойланып, үйреніп әлек болмайды. Білгенім осы, енді қартағанда қайдан үйрене аламын дейді. Оқымадым демесе болады дағы, тілімнің келмегенін қайтушы еді дейді. Оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып па?